Жазушысы Уәлихан Жаннұр. Абай Құнанбаев. Күз. Сұр бұлт, түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай, қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш қурай. Біреу мал масапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесін иіртіп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қас тырнақ қатарланып қайтса бермен, астында ақ шымшы жүр ол бір керуен. Қай ауылда көрсең де жабыраңқы, күлкі ойын көрінбейді сейіл серуен. Кемпір шал құржаң қағып бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек, сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған оты жоқ елдің маңы, тұман болар жемсықша шаң тозаңы, от жақпаған үйінің сұры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.